Бүгін ЮНЕСКО істері жөніндегі ұлттық комиссиялардың алғашқы өңіраралық кеңестің соңғы отырысы өтті. Үш күнге жалғасқан шараға ЮНЕСКО-ға мүше 130-дан астам мемлекеттің ұлттық комиссияларының өкілдері қатысты. Кеңес барысында Қазақстан тарапы мәдениеттердің жақындасуы жылы мен 10 жылдығы сынды бірқатар жаһандық бастама ұсынды. Сондай-ақ білім және ғылым саласындағы жаңа технологиялар сараланып, тәжірибе алмасу жайы сөз болды. Білім саласында, ғылым саласында ең үлкен мәселе мынау технология алмасу. Батыстың технологиясын шығысқа, шығыстыкын батысқа, сол сияқты ғой. Ал енді ЮНЕСКО осының бәрінің басында тұр ғой. Оның бәрі басында тұр ғой. Осы мәселелердің бәрі қамтылды.